Ассалаумағалейкум. Бүгінгі қуанышымызға құтты болсын айтып, сауығымызға саулық айтып, тамашамызды көрісіп, жақсылығымызды бөлісіп келіп отырған ұлағатты елдің ұрпақтары, жақсылар мен жайсаңдар, бір ғанибеттің боларын ескердіңіздер. Бүгінгі әрине Нұрсат қызымыздың ұзату тойына қош келдіңіздер. Ал қадірменді асқар әкелеріміз, ақжаулықты аналарымыз, айбарлы аға, жайдарлы жеңгелеріміз, баршамыздың жақсылығымызды әрине Алла тағала тілеуімізді қабыл етіп, бүгінгі жастардың бақытты болуын Алладан сұрайық. Дегенмен де бүгінгі 9 жылдың торабы болып жатқан әрине Шапағат тойханасының төрінде берекелді елде берекелді той ардақты ағайындар. Атап өтетін болсақ, жігіттері атпайлар, қыздары босағаға бақпайлар, сіз біздесіп сыйласып алдағы келер шақ тойлар, бірліктері ұғымда, тірліктері тынымда, татулықтары тұғырлы, шаңырақтары шуақты, ынтымақтары қуатты, өсіп өнген әрине Қыпшақ елінде, тастан бектер әулетінде бүгін айтулы мереке, дүбірлі той, асқар тау әкеміз Махамбет Әлі атамыздың, Закира анамыздың қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсірген қызы Нұрзат қызымыз десек, той егесі Сүгір ағамыз бен Гауһар жеңгеміз. Әрине, той егелерінің тойы құтты болсын, тойының тұғыртасы мықты болсын деп той егелеріне қол соғып қойсаңыздар жарасады.